Құрметті оқырмандар, назарларыңызға мемлекет қайраткері Шешен, Төле би Әлібекұлының туғанына 360 жыл толуына орай дайындалған бейнешолуды ұсынамыз. Әлібекұлы Төле қазіргі Жамбыл облысы Шу өңірінің Жайсан атты жайлауында дүниеге келген делінеді. Өмір сүрген жері Шымкент облысы, Ленгер қазіргі Төле би ауданы Ақбұрхан орда. Төле би өз халқының шешендік поэтикалық өнерінің дәстүрлерін жастайынан бойына сіңіріп өскен зерделі сауатты адам болған. 15-20 жасынан билердің бас қосқан жиналысына қатысып, өзінің әділдігі мен шешендік өнері арқасында таңыла бастайды. Төле би билер кеңесінің мүшесі ретінде мемлекеттік істердің оң шешілуіне айтарлықтай үлес қосты. Ол 300-дің төбе билерімен бірге Түркістан қаласын орталық етіп, 300 ұлыстарын бір ұлтаққа бағындыруға, сөйтіп қазақ хандығын нығайтуға, жоңғар шапқыншылығына қарсы бауырлас қырғыз, қарақалпақ, өзбек халықтарының одағын құруға бағытталған шараларды жүзеге асыруға белсене қатысты. Дана би ішкі және сыртқы саясатта сара бағыт ұстанды. Хандық пен мемлекет тұтастығын тәуелсіздігін деп, жаугершілікте дұшпан қолында қалған қалалар мен жерлерді қайтаруға күш салды. Ресей мен Қазақ хандығы арасында байланыс орнатып, қарым-қатынасты да дамытуға үлес қосты. Тәуке хан өлгеннен кейін Қазақ хандығы іштей әлсірей бастайды. Ұлы жүзді басқарып отырған Төле би жоңғар басқыншылығына біраз уақыт тәуелді болды. Ол саяси басқаруды өз қолына алғанын, қазақтардың басын біріктіріп, жоңғар бұғауынан құтқаруда маңызды рөл атқарды. 1742 жылы Абылай тұтқиылдан шабуыл жасаған жоңғарлардың қолына түсіп қалғанда, оны тұтқыннан босатуда Төле би белсенділік танытты. Қазақтың 300-нен Төле би бастаған ордабасы жиыны кезінде 90 адам елші болып барып, келіссөз жүргізіп, 1743 жылы қыркүйекте Абылайды тұтқыннан шығарып алады. 17-ші ғасырда Қазақ хандығына адырау қаупі төніп, Тәуке хан елдің ауызбіршілігін нығайту үшін жаңа шараларды қолға алады. Қазақ қоғамына мықты билік пен бірлікті қамтамасыз ететін жаңа заңдар жүйесі қажет еді. Тәуке хан 300-дің екі жақсыларын жинап, Күлтөбенің басында Тәуке ханның жеті жарғысы деген заңдар жинағын қабылдайды. Олардың арасында атақты Төле би де болған. Мәселен, жеті жарғы бойынша көтеріліс жасап, бүлік шығарғандар, түркі халықтарының мүддесін сатып, елге опасыздық жасағандар өлім жазасына кесілген. Ондағы мақсат мемлекеттің бүтігін сақтау және қорғау. Төле би 1756 жылы Ақбұрхан орда қазіргі Түркістан облысы Төле би ауданында қайтыс болған. Сүйегі Ташкентте жерленген. Кейбір деректер бойынша Төле би Жолбарыс хан өлген соң Ташкентті 6 жыл басқарған. Бүгінде Ташкенттегі Төле би кесенесі шаһардағы көрікті жерлердің бірі. Сондай-ақ кітапханамыздың қорында Дара шешенге арналған еңбектер мен құнды материалдар сақталған. Мәселен, Төле би атты оқырмандарға ұсынылған бұл жинаққа Төле бидің халқымыздың тарихында қалатын орны жан-жақты көрсетілген. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің ректоры профессор Әлиақбаровтың «Үш би» атты кітабында тамаша өнер туындысы Жарылғаповтың «Үш би монументі» қалай жасалғаны идеясынан бастап, қоладан құйылғанға дейінгі дайындық кезеңдері жан-жақты баяндалады. Қазақ би шешендері атты жинақта қазақ тарихында ерекше орын алатын бірқатар би шешендер туралы қысқа қайырым мәліметтер қамтылған. Егер де аталған еңбектер сіздерді қызықтыратын болса, міндетті түрде кітапханада күтеміз. Біз кейінгі ұрпақ, жасымыз бар, жасамасымыз бар, әз Төле бидің осы ұлағатты өсиеттерін ешқашан есімізден шығармауымыз керек. Сонда ғана еліміз нығайып, берекеміз молая бермек. Ұрпағымыз өркендеп, өсіп, ісіміздің кемелденетіні сөзсіз. Назарларыңызға рахмет.